Урал қаласында тәуелсіздік күні қарсаңында табиғи тастарды өңдейтін жаңа цех ашылады. Ақжайық өңірінде бизнестің осы түрін дамытуды қолға алған кәсіпкер қазір Германиядан әкелінген қондырғылар мен құрал жабдықтарды орнатып, онымен жұмыс істейтін мамандарды оқытып үйретуде. Мемлекет басшысының өзі елімізде орта және шағын кәсіпкерлікті сондай-ақ ірі кәсіпорындарды дамытуға үлкен көңіл бөліп отыр. Президенттің ел үкіметіне алдағы жылдары осы салаға жеңілдетілген несие ретінде 100 миллиард теңге бөлуді тапсыруы соның айғағы дейді оралдық кәсіпкер. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Оралдықтар Александр Мотивасянды шаруасы дөңгіленген фермер ретінде жақсы білет. Жастайынан егін салып, жереме өскен шаруа балаларына бизнес әліппесін үйретіп, адал еңбекпен ақша табуға баулып жүр. Кәсіпкер алдағы уақытта облыс орталығынан табиғи тастарды өңдейтін жаңа цех ашпақшы. Ол неміс технологиясы бойынша жұмыс істейтін болады. Біз табиғи тастан күнделікті тұрмысқа қажетті бұйымдар шығармақшымыз. Атап айтар болсақ, үйдің ішкі жұмыстарына арналған сәндік материалдар мен баспалдақ, еден, есік терезелердің жақтауларын, үй жиһаздарын, кішкентай мүсіндер мен үлкен ескерткіштерге дейін жасаймыз. Қоймамызда граниттің түр-түрі бар. Мұндағы қоймада Түркия, Қытай, Бразилия, Италиядан әкелінген қымбат тастар мен өзіміздің жылой мен көртінің қызыл граниттері де бар. Бұл жерде мұхиттың түбінен алынған гранитпен юра дәуіріндегі тастарды да көруге болады. Бүгінде адамдардың көбі үйлерін гранитпен безендіруге құмартуда. Себебі бұл тастардың адам бойындағы зиянды энергияны өзіне қабылдап алатын қасиеті бар. Өзін Андреймін деп таныстырған мына жігіт Қазақстанға Украинадан көшіп келген. Өзі сондағы гранит өңдейтін кәсіпорында бас инженер болыпты. Александр шақырған соң Оралға келіп, жұмыс істеп жатыр екен. Кәсіпкер баласын мектепке орналастырып, жалғалған пәтерінің ақшасында өз қалтасынан төлеп берген. Ол өз болашағын Қазақстанмен байланыстыратынын да жасырмады. Хочу остаться в Казахстане, то есть... Қазақстанда қалғым келеді, себебі мұндағы әлеуметтік ахуал жақсы, нарықта жан-жақты даму үстінде. Мен өз біліміме, жылдар бойы жинақтаған тәжірибеме сенемін. Қазір Украинада граниттен жасалған бұйымдарға тапсырыс беретін тұтынушы табу өте қиын. Әзірге бұл қазақстандық кәсіпкерлер үшін игерілмеген тың сала. Александр гранит өңдейтін цехының болашақта аса тиімді бизнес көзін айналарына сенімді. Өйткені мемлекет тарапынан бүгінде кәсіпкерлікті өркендетуге үлкен қолдау көрсетілуде. Мы часто ездим в Европу, там в Америку. Европа елдері мен Американы да аралап көрдік. Барлық жерде экономикалық дағдарыс. Ресейде де рубль қатты құлдырап кетті. Қазақстанда доллар бағамын 180 теңгенің төңірегін ұстап отыр. Біз шетелдерден материал сатып алғанда өзіміздің экономикасы тұрақты мемлекеттің азаматы екенімізді жақсы сезінеміз. Президент өз жолдауында Қазақстанның әлемдік дағдарыс жағдайында да орта және шағын кәсіпкерлік саласына жеңілдетілген несие ретінде 100 миллиард теңге бөлетінін айтты. Бұл бизнес көрсетіліп жатқан үлкен қолдау деп түсінемін. Сол арқылы кәсіпкерлікті дамытып, өндіріске жаңа технологияларды енгізу үдерісін одан ары жалғастыруға мол мүмкіндік туады. Оралдағы табиғи тастарды өңдейтін цех алдағы тәуелсіздік күні қарсаңында ашылады деп жоспарланып отыр. Ардақ Айбарұлы, Руслан Ғазезов, Асхат Әзіретханов, Оралдан.